Ура, зарплата түсті, достар! 42 минут бұрын маған Ютубтан 2692 доллар түсті. Қараңдар, бүгін 23 октябрь. Это означает, әр айдың 23-інде Ютубтан ақша түсетін уақыт ол. Ал қараңдар, достар, мен қазір мына Каспиімді ашамын да, сендерге көрсетемін. Мінекей, достар, 2692 доллар түсті. Қазір мен сендерге выпискаға кіріп көрсетемін. Мінекей, достар, Каспидің выпискасы: 2692 доллар түсті. Ол 1 миллион 295 мың теңге болып. Көрдіңдер ма? Міне, реально осындайға қарап, біз не түсіне аламыз? Реально, когда Ютубтан Каспиға ақша түседі ғой, сол кезде адамның мышлениесі өзгереді. Вот реально, міне, реально өзіміздің қарапайым Каспи и Каспиға ақша түсті дегенде, уже адам сене бастайды, потому что көп адам түсінбейді, қалай ол Америкадан Ютуб ол қалай ақша төлейді деген сияқты. Мінекей, достар, Ютуб кәдімгідей осылай Каспиға ақша жібереді, доллар болып түседі, Каспидің курсымен конвертировать етеді, теңгеге айналады. Сразу сендер даже ешқайда бармайсыңдар бұрындағыдай, сразу Каспиға түседі. Ал енді ең қызықтысы, біз қандай видеолар салып осынша ақша таптық, қазір сендерге көрсетемін. Мұқият қараңдар. Менің мынау Инстаграм парақшамда, мына жерде Телеграм тұрады, сол Телеграмды басып қалсаңдар, тегін Телеграм канал ашылады, достар. И сол тегін Телеграм каналда номер алтыншы және номер жетінші видеоларда осы нишаны көрсеттім, қандай ниша бұл, нишада қалай ақша табамыз деп. Сондықтан Телеграмға тездетіп қосылыңдар, үйреніңдер және де байыңдар.